Наурыз бағдарламасы бұйыртса 5 наурыз күні басталады. Енді келесі сәттерді үлкен өтініш жақсылап тыңдап алсаңыздар. Кейбір жандар ойлап жүр екен, наурыз бағдарламасы бастала сала бірден өтінім беретін болса, менің конкурстан өту шансым жоғары болады. Жоқ достар, бағдарлама басталып, оған бірден өтінім беру сізге конкурстан өтуге ешқандай бір қосымша балл бермейді. Екінші мәселе, 2024 жылы отау наурыз бағдарламасы өтті. Сол кезде де айтқам, қазір де айтам, мейлінше конкурстан өту шанстарыңызды жоғарылатқыларыңыз келсе, сыйақысы бар депозит іздеңіздер. Ағайын, туыс, бауыр, яғни туысқандық қарым-қатынасты растайлатын бәріне WhatsApp чатқа жазып, қажет болса үйлеріне барып қайтыңыздар. Себебі 100 вознаграждениенің өзі сізге конкурстан өтуге көмектесуі мүмкін. Үшінші мәселе, Мақсат мырза, наурыз бағдарламасы басталып отыр, менде бір ағай пенсионка. Не істейін, қатысайын ба? Қатыса беріңіздер. Егер ертең конкурстан өтіп жатсаңыздар, хабарласасыздар. Төртінші мәселе, жалпылама мынандай ситуация болуы мүмкін. Сіз наурыз бағдарламасына қатыстыңыз, 5 балма жетпей қалды өтуге. Ұнжырғаңыз қатты сүрмеңіз, көңіл сүрмеңіз. Мен жеке пікірімше, осы жылдың өзіне наурыз бағдарламасы кемінде 2 немесе 3 рет болады деп ойлаймын. Астана қаласына наурыз бағдарламасымен баспана алғымыз келеді. Не істейік? Бізден онлайн кеңес алып, онлайн сопровождение қызметін алсаңыздар болады. Ең бастысы, осы Астанада баспананы таңдайтын туыстарыңыз болса болғаны. Бізге сенімхат жазып жібересіздер, толыққанда рәсімдеуді осы жерде жүргізіп, қажет болса өздеріңізге самолетпен, пойызбен, немесе туған туысыңыздың қолына кілтте құжаттардың бәрін ұстататын боламыз. Ал енді наурыз бағдарламасының қысқаша шартын айта кететін болса, мен YouTube каналымда толыққанды сабақтар бар. Астана Алматы қаласында 36 миллион теңгеге дейін, басқа қалаларда, моноқалаларда 30 миллион теңгеге дейін баспана алу мүмкіндігі бар. Қалаларда бірінші нарық, ауыл, моноқалаларда отбасы банкінің қаржыландыру бағанағы аумағына кіретін. Ол жерде 30 миллион теңгеге дейін екінші нарықтан баспана алсаңыздар болады. Егер қалаларда ремонт жасалған баспана алатын болсаңыздар, онда бастапқы жарна 10% болады. Минималды өтінім беру үшін 2 миллион теңге қажет. Пайыздық үстеме әлеуметтік жағына осал топтар ретінде әкімдікте үй кезегінде тұрсаңыздар 7%, қалған қатысушыларға 9%. Қандай да бір сұрақтар қалса, достар, төменге жаза кетіңіздер. Жақсы.